Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Бүгін бізде 51-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы бұрынғы өткен шақ, давно прошедшее время. Глагол бұрынғы өткен шақ означает действия, которые произошли в прошлом. Бұрынғы өткен шақ образуется путем прибавления к основе глагола суффиксов причастия ған-ген, қан-кен и личных окончаний. Сұраға не істеген? Что делал, что сделал? Алған – взял, кірген – вошел, айтқан – сказал, кеткен – ушел. Жіктелуі – спряжение. Мен айтқанмын, сен айтқансың, сіз айтқансыз, ол айтқан. Мен көргенмін, сен көргенсің, сіз көргенсіз, ол көрген. Я сказал, ты сказал, вы сказали, он сказал. Я видел, ты видел, вы видели, он видел. Көпше түрінің жіктелуі спряжение множественного числа. Біз айтқанбыз, сендер айтқансыңдар, сіздер айтқансыздар, олар айтқан. Біз көргенбіз, сендер көргенсіңдер, сіздер көргенсіздер, олар көрген. Мы сказали, вы сказали, они сказали. Мы видели, вы видели, они видели. Глаголы в бұрынғы өткен шақ употребляются в различных ситуациях, например, при описании жизни известных людей. Абай Құнанбаев 1845 жылдың 10 тамызында туған. Абай Құнанбаев родился 10 августа 1845 года. Абай батыс пен шығыс мәдениетін жетік білген. Он хорошо знал западную и восточную культуру. Бір қатар әлем ойшылдарының еңбектерімен жақсы таныс болған. Он был хорошо знаком с трудами ряда мировых мыслителей. Давно прошедшее время не всегда обозначает действие давно минувших дней. В следующих примерах они показывают события, которые произошли совсем недавно. Мен бұл бояуды өткен аптада құрылыс базарынан алғанмын. Я эту краску купила на прошлой неделе на строительном рынке. Сен жаңа велосипед сатып алғансың ба? Ты что ли новый велосипед купила? Ол биыл үйіне өте жақсы жөндеу жасаған. Он в этом году дома сделал хороший ремонт. Олар кеше бізбен телефонмен хабарласқан. Они вчера с нами по телефону разговаривали. Глаголы в давно прошедшем времени встречаются в примерах, где дается оценка действиям или предметам. Например, қызым көйлекті жақсы тіккен, маған ұнады. Дочь хорошо сшила платье, мне понравилось. Мен бұл аяқ киімді өткен аптада сатып алғанмын, өте ыңғайлы. Я эту обувь купила на прошлой неделе, очень удобная. А также в примерах, где есть противопоставление. Кеше балалар сабақта диктант жазған, бірақ бағаларын ертең айтады. Вчера дети на уроке писали диктант, но оценки скажут завтра. Ол Астанаға 2 күн бұрын келген, бірақ бізге бүгін соқты. Он в Астану приехал 2 дня назад, но к нам зашел сегодня. Причастная форма глагола или давно прошедшее время широко используется в разговорной речи. Например, сен арықтап кеткенсің бе? Я диетада отырдым ғой. Қанша уақыт? 1 ай. Ты похудела, что ли? Да, на диете же сидела. Сколько времени? 1 месяц. Үйде қонақтар бар ма? Я. Қашан келді? Кеше келген. Дома гости есть? Да. Когда приехали? Вчера. Мына кітапты оқисың ба? Өткен аптада оқығанмын. Почитаешь эту книгу? Прочитал на прошлой неделе. Менің қолшатырымды көрдің бе? Көрдім. Ілгіште ілулі тұрған. Ты не видела мой зонт? Или ты видела мой зонт? Видела, висел на вешалке. Во всех этих примерах глаголы можно заменить на глаголы в өткен шақ. Например, қашан келді? Кеше келді. Өткен аптада оқыдым. Көрдім, ілгіште ілулі тұрды. Но здесь этого не сделаешь,
потому что собеседник не совсем уверен в том, что он говорит. Поэтому в переводе на русский язык нужно к глаголу добавить «что ли». Сен арықтап кеткенсің бе? Ты похудела, что ли? А если бы мы сказали «сен арықтап кеттің бе? Ты похудела?» Но такая интерпретация не совсем подходит к этой ситуации. Поэтому «сен арықтап кеткенсің бе?» будет правильнее. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь и оставляйте комментарий.